Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы – функциялар. Мақсаты – функцияларды қарастыру. Кез келген есептің күрделілігін төмендетудің табиғи тәсілі оны шағын бөліктерге бөлу болып табылады. C++ тілінде кез келген программаны функциялар арқылы қарапайым және түсінікті бөліктерге бөлуге болады. Осыдан кейін программаны функциялардың өзара әрекеттесу деңгейінде ірілендірілген түрде қарастыру мүмкіндігі туады. Функцияларды пайдалану программаның абстрактылық дәрежесін арттырудың алғашқы қадамы болғандықтан, ол программа құрылымын қарапайым етуге мүмкіндік береді. Сонымен қатар, программаны функцияларға бөле отырып жазу оның ішіндегі ұқсас кодтарды қайталаудан құтқарады. Өйткені функция тек бір рет жазылады, ал оны программаның әртүрлі орындарында қажеттілігіне қарай бірнеше рет қайталап орындауға болады. Функциялардан тұратын программаны түзету процесі де жеңіл атқарылады. Жиі қолданылатын функцияларды кітапханаларға орналастыруға болады. Осылайша оңай жөнделіп, жеңіл сүйемелденетін программалар құрылады. Функция – бұл белгілі бір аяқталған әрекетті орындайтын сипаттамалар мен операторлардың атау берілген тізбегі. Функция параметрлерді қабылдап, мән қайтара алады. C++ тілінде кез келген программа функциялардан тұрады. Олардың бірі міндетті түрде main деп аталуы тиіс. Программаның орындалуы осы функциядан басталады. Функцияны шақырған кезде ол орындала бастайды. Кез келген функция жариялануы және анықталуы тиіс. Функцияда басқа шамалар сияқты бірнеше рет жариялануы мүмкін. Бірақ ол бір-ақ рет анықталуы тиіс. Компилятор функцияны шақырудың дұрыстығын тексеру үшін программа мәтінінде функцияны жариялау, оны шақырудан ерте орналасуы тиіс. Функцияны жариялау, оның атын, қайтарылатын мәнінің типін және оған берілетін параметрлер тізімін тағайындайды. Функцияны анықтауда оны жариялаумен қатар функцияның тұлғасы қамтылады. Ол жүйелі жақшалар ішіндегі операторлар мен сипаттамалар тізбегінен тұрады. Мына жерде функцияның типі және атауы параметрлер тізімі беріледі, ал одан кейін мынау функцияның тұлғасы деп айтылады. Яғни функцияның ішіндегі жаңағы қамтылатын операторлар мен сипаттамалар. Функцияны анықтаудың құрама бөліктерін қарастырайық. Міндетті түрде қажет етілмейтін класс модификаторының көмегімен экстерн және статик түйін сөздерін қолдана отырып, функцияның көріну аймағын айқын түрде көрсетуге болады. Экстерн функцияның программаның барлық модульдерінде ауқымды, яғни глобальды түрде көрінуі. Статик функцияның тек өзі анықталған модуль шеңберінде көрінуі. Функцияның қайтаратын мәнінің типі жиын мен функциядан басқа кез келген тип түрінде болуы мүмкін. Егер функция оны шақырған программаға ешқандай мән қайтармайтын болса, онда void тип көрсетіледі. Параметрлер тізімі функцияға оны шақыру кезінде берілуі тиіс болатын шамаларды анықтайды. Параметрлер тізімінің элементтері бір-бірінен үтір арқылы ажыратылады. Функцияға берілетін әрбір параметрдің аты мен типі көрсетіледі. Функция арқылы өңделетін аластаулар болады. Бір функцияның анықталуындағы, жариялануындағы және шақырылуындағы параметрлердің типтері мен жазылу реттілігі бір-бірімен сәйкес келу керек. Параметрлер аттарына олардың сәйкестігі бойынша шек қойылмайды. Себебі функцияны әртүрлі аргументтермен шақыруға болады. Ал прототиптердегі атауларды компилятор ескермейді.
қайтарылатын мәннің типі және параметрлердің типтері бірге отырып, функцияның типін анықтайды. Қарапайым жағдайда функцияны шақыру үшін оның атын, содан кейін жай жақша ішінде үтірлер арқылы бөлініп берілетін аргументтер аттарын көрсету керек. Функцияны шақыру программаның кез келген бөлігінде орындалуы мүмкін. Ол тек синтаксис бойынша функцияның қайтаратын типі тұралатын орында тұрса болғаны. Егер функцияның қайтаратын мәнінің типі void болмаса, онда ол кез келген өрнектің құрамына енуі мүмкін, немесе жалпы меншіктеу операторының оң жақ бөлігінде орналаса алады. Екі бүтін шаманың қосындысын қайтаратын функцияның мысалын қарастырайық. Мына жерде функцияның атауы sum, қайтаратын мәннің типі бүтін int және екі параметрі бар a, v параметрлері бүтін. Бұл жерде a мен v-ның мәні a 2-ге тең, v 3-ге тең және функцияны бірінші шақырған кезде осы 2-ге 3-ті қосып, оның нәтижесін c-ға меншіктейміз және d-ны өзіміз енгіземіз. Функцияны екінші рет шақырғанда осы манағы c 2 қосу 3 ол 5 болды бізде. Сол 5-ке жаңағы енгізген d-ның мәнін қосамыз да нәтижесін сонда шығарамыз. Енді төменде бізде жаңағы функцияның өзінің сипатталуы берілген. Функцияның ішінде a мен v-ның қосындысы қайтарылады бізде. Сумма. Нәтижесінде сонымен біздер 7 деген санды енгізіп отырмыз. D-ны енгізуіміз керек. C бізде 5-ке тең 2 қосылған 3. Сонда 5-ке 7-ні қосқанда 12 шығады. Нәтижесі мына жерде бізге міне 12-ні көрсетіп тұр. Функцияның ішінде сипатталған барлық шамалар және оның параметрлері жергілікті болып табылады. Олардың әрекет ету аймағы функцияның іші, яғни функцияның тұлғасында әрекет етеді, жергілікті болады олар. Функцияны шақыру кезінде кез келген блокқа енген кездегі сияқты стекте жергілікті автоматты айнымалылар үшін жады бөлінеді. Сонымен қатар стекте функцияны шақырудың алдыңғы сәтіндегі процессор регистрлерінің мәндері және функциядан кері қайту адресі сақталады. Ол осы функциядан шыққаннан кейін оны шақырған программаның орындалуын ары қарай жалғастыру үшін қажет болып табылады. Функциядан шыққан кезде ол орналасқан стек аймағы босатылады. Сондықтан бір функцияның бірнеше шақырылулары арасындағы жергілікті айнымалылардың мәндері сақталмайды. Егер мұндай жағдайдан құтылу қажет болса, жергілікті айнымалылар жариялау кезінде статик модификаторы қолданылады. Мына жерде сонымен f функциясы бізде. Мұнда n мәні статикпен анықталып тұр. N 0-ге тең, P 0-ге тең берілгенде. Сонымен A-ға A 3-ге тең болғандағы функцияны шақырамыз, және A-ның мәні 2-ге тең болғандағы функцияны біз шақырамыз. Мына жерде программаның негізгі бөлігінде денесінде функцияны шақырған кезде сонда 2 пара мәнді қабылдайды. Екі рет шақырамыз функцияны. Нәтижесінде мынандай мәндер шығады бізде. Сонымен 0, 1, 2 болып, 3, 4 болады M-нің мәні. M-де отырған 0, 1, 2, 0, 1 болады. P-нің мәні 0, 0, 0, 0, 0 болады нәтижесінде.
функциялар бірігіп жұмыс істеген кезде өзара ақпарат алмасуы тиіс. Ол үшін ауқымды айнымалыларды, параметрлерді және функцияның қайтаратын мәнін қолдануға болады. Ауқымды айнымалылар өздерімен аттас жергілікті айнымалылар сипатталмаған барлық функцияларда көрінеді. Сондықтан оларды функциялар арасындағы мәліметтер алмасу үшін қолданған өте жеңіл. Дегенмен бұл тәсілді пайдаланбаған жөн. Себебі мұндайда программаны түзету қиындайды. Және функцияларды ортақ пайдаланылатын кітапханалар ішіне орналастыруға кедергі келтіреді. Функциялар барынша тәуелсіз болып, олардың интерфейсі толығымен функция прототипі арқылы анықталуына ұмтылу керек. Функциядан оны шақырған функцияға қайту механизмі келесі оператор арқылы жүзеге асырылады. Return деген оператор. Функцияның құрамында бірнеше return операторлары болуы мүмкін. Егер функция void ретінде сипатталса, өрнек көрсетілмейді. Егер функциядан қайту жүйелі жақшаны жабу алдында орындалса, void типті функция үшін return операторын жазу міндетті емес. Main функция үшінде return операторын жазбауға болады. Параметрлер механизмі шақыратын және шақырылатын функциялар арасындағы ақпарат алмасудың негізгі жолы болып табылады. Функция сипаттамасының тақырыбында көрсетілген параметрлер формальды параметрлер немесе жайғана параметрлер деп аталады. Ал функцияның шақыру операторында жазылған параметрлер нақты параметрлер немесе аргументтер деп аталады. Функция параметр ретінде жиынды қолданған кезде функцияға жиынның алғашқы элементіне нұсқаушы беріледі. Басқаша айтқанда, жиын әрқашанда адрес арқылы беріледі. Мұндай жиын элементтерінің саны туралы мәлімет жоғалады. Сондықтан оның өлшемін жеке параметр арқылы берген жөн. Мына жерде сум деген функция жаңа. Жиын элементтерінің қосындысын табайық деп тұрмыз. Бұл жерде функцияны қолданамыз. Функцияның параметріне сонда мына маркс деген жаңа жиын қолданылып тұр. Нәтижесінде жиын элементтердің қосындысы есептеліп шығарылады. Көбісіне мәліметтердің әртүрлі типтері үшін бірдей алгоритмді жүзеге асыратын функциялар атауларының бірдей болғаны ыңғайлы. Егер бұл атау қажетті ақпаратты беретін болса, онда программаны түсіну жеңілдейді. Себебі әрбір әрекет үшін бір ғана атауды есте сақтау керек болады. Атаулары бірдей, бірақ параметрлердің типтері әртүрлі бірнеше функцияны қолдану функцияларды асыра жүктеу деп аталады. Қандай функцияны шақыру қажеттігін компилятор нақты параметрлер типіне байланысты анықтайды. Бұл процесс асыра жүктеудің рұқсатнамасы деп аталады. Функцияның қайтаратын мәнінің типі рұқсатнамаға әсер етпейді. Рұқсатнама механизмі айтарлықтай күрделі ережелер жиынына негізделген. Олардың мағынасын қысқаша түрде былай қорытындылауға болады. Функцияны барынша лайықты аргументтермен қолданып, ондай мүмкіндік табылмаса, қате туындағаны туралы хабарлама шығару қажет. Мына жерде сонымен төрт түрлі нұсқасы анықталады. Екі бүтін санының үлкенін қайтаратын, мына жерде макс функциясы, одан кейінгі макс функциясы ең ұзақ үшке тіркесті қайтарады. Одан кейін тұрған макс функциясында екінші параметр ұзындығын және бірінші параметрді салыстырып, үлкенін қайтарады.
Одан кейінгі төртінші тұрғанысқа да бірінші параметр ұзындығымен екінші параметр салыстырып үлкенін қайтарады. Компилятор осы макс функциясын шақырған кезде нақты параметрлер типіне сәйкес келетін функция нұсқасын таңдайды. Мәліметтердің әртүрлі типтермен жұмыс істеу үшін бірнеше асыра жүктелген функцияларды қолдануға болады. Бірақ мұндай программада логикасы бойынша бірнеше функция пайда болады, және әрбір жаңа тип үшін жаңа функция енгізу қажеттігі туады. C++ тілінде параметрлеудің қуатты құралы шаблондар болып табылады. Функциялардың шаблондары және кластардың шаблондары болады. Функциялар шаблондарының көмегімен әртүрлі типтегі мәліметтер үшін қолданылатын алгоритмді анықтауға болады. Ал белгілі бір мәліметтер типі функцияға компиляция кезінде параметр ретінде беріледі. Сонымен қарапайым шаблон функцияның форматы, жерде template, кластың типі беріледі, тақырыбы беріледі, әрі қарай функцияның тұлғасы беріледі. Сонымен шаблон екендігін template қызметші сөзі арқылы көрсетеміз. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.